Мынаны сен ұстайсың, ана кісі не істейді ғой? Асылып қалады, асылып қалады деп артында тұрады. Ажганай, мажганай, келіңдер. Мыналарды шайнамай жұтатын шығарсыңдар. Так, сен атың кім? Қазбек. Қазбек. Қай жылғысың? 2002. Не жұмыс істейсің? Архаят. Торговый представитель. Жақсы. Сержант. Сержант? Иә, сержант. Не жұмыс? Жұмыс жоқ. А? Қол бос. Өз братанның қасында кілең, жұмыс жоқта жүреді өзі. Класстастарға бір қошемет соқ қойыңыздар. Класстастар против бауырларына бір шабалақ соқ қойыңыздар. В общем, былай. Дайынсың ба? Қарсыласқа бір ауыз сөз. Жеңілме. Жеңілме. Попугайсың ба? Өзің мнениеңді айтсайшы. Сәттілік. Болды. Кеттік. Бісміллә. Бір. Қол соғамыз, қол соғамыз. Бір. Мекен Алтай Атыраудың Екі. Үш. Үш. Шапалақ. Болды. Айтпақшы, 50 мың теңге бас жүлдені тігіп отқан Мұхтар Ханзада. Бұйыртпаймын дедім ғой, братан, мен ол ақшаны. Інісі Мұхтардың атынан 50 мың теңге. Рахмет. Я, тұра беріңдер. Спортсмендер, Алаш Прайд, шапалақ соқып қоямыз. Спортсмендер против жамағат. Рахмет. Жігіттер, сәл Құдайдан қорқатын шығарсыңдар енді. Ұстаздардың ақысына кіріп кетпеңдер, ей. Барлық күш-қуат ниеті Аллах тағала. Қай спорттан? Бокс. Сізде? ММА-ға. Алаш Прайд. Алаш. Қай мешіттен деп сұраған? Қай мешіттен? Көкқайнар. Көкқайнар. Қалай? Көкқайнар. Көкқайнар. Сіз? Көкқайнар. Мешіттен. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бауырым, Алаш Прайд. Шын, бұл жерде анау мынау әңгіме 50 мың теңгеде болатын болса, ұстаз, нәр тәуекел. Таксист та жүр ғой, қорықпай. Бір, екі, үш. Шапалақ, қошемет. Ей, машалла. Рахмет. Аяқ тайып кетіп жатыр. Аяқ тайып кетіп жатыр. Бұларға Құдай көмектесіп жатыр, бауырым, біраз. Аяғың тайып жатқан жоқ. Келіңіздер. Нағашылар ғой, сіздер. Нағашылар, есіміңіз? Батыр. Батыр. Азамат. Азамат. Қошемет соқпайық. Екі. И. Үш. Шапалақ. И. И. Айқай шу қайда? Керемет жігіттер, мына біз жігіттер. Все, қошемет. Мәссаған. Негізі, мына ресторан былайынан салынбаған ба? Мына жаққа шыққан бәрі аяғы тайып жатыр ғой. Так, таксистер, ойбай, класстастар финалда екі жеңіліп қалған. Жұмыс жоқ, кім очкарик? Жұмысы бар, жұмысы бар, спортсмен очкарик. Сен алдына тұршы, сен бауырым. Сен алдына тұршы. Сен алдына тұршы. Жоқ, жоқ. Мына екі лопарик алдына тұрсыншы. Екеуің алдыға тұрыңдар. Сен аман, ештеңе етпейді. Дайынсың ба? Сен көзің көрмей ме тұрсың, құлағың да естімейтін сияқты ғой что-то. Дайынсың ба? Дайынбыз, дайын. Бір. Түбі жұмысым жоқ қой деп әшейін ұстамасай сен, брат. Ұста конкретно. Бір, екі, үш. Қошемет! Ей, міне тартыс. Міне. Рахмет. Сендер екеуің спортты қоясыңдар ау, жігіттер. Базар жоқ, е. Күш атасын танымайды дейді. ММА-дің чемпионы, боксер. Сен қандай спорт? Шахмат де. Қандай спорт? Спорт жоқ. Сізде? Күрес қой. Ей, саған сенбеймін мен уже. Өзінше спортсмендер жеңгесін бірдеңе айта салайын деді да. Күрес қой дей салып еді. Мен де таэквондистпін, брат. Давай. Финал. Ұстаз. Келіңіз бір бәле қылып, өйтіп жамағатпен неғып тартып алып бермейді. Среда, четверг. Рахмет. Өзі среда, четверг и жұма тартыс болайын деп отыр ғой мына жерде. Жұма қашан да қасиетті. Ана таксист, имам, не ұқпайды ол, сразу айтайын. Ол ақшаны алса болды қазір. Сыйластық, бірдеңе де күтіп қалма. Жаңа бауырларымызға Алла разы болсын, бір шабала соқпай ұстаздарды құрметтеп берген спортсмендер. Мыналарды көндіре алмаймын енді, братан. Бұлар білмеймін енді. Бісміллә. Ал. Класстастарға қол соқ қоямыз, ұстаздарға қол соқ қоямыз. Кім жеңсе де 50 мың теңгенің жеңімпазы. Бірдеңе айтасыз ба? Тек алға. Тек алға. Жоқ, андай басқа бірдеңемен қорқытып жібермедіңіз бе? Андай мындай. Егер де дейді деп ше. Имамды жеңсе дейді, бәрібір ертең имамның алдына шығасың ғой деп бірдеңелерді айтып жіберейік та. Мыналар адам ба, айуан ба, қорықпайды бірақ. Түрлеріне қарасам, ақша, ақша деп тұр ғой сразу. Ал, не, кім жеңсе, ол жеңсе, қол соғайық ағайындар. Финал. 1, 2, 2,5, 3, 3. Қошемет. Тоқташы. Сен араласпа да. Таксист пен имам. Араласпа. Братан. Алып қоясың. Мына дизи көп ішеді. Таксист қой. Горилла ішеді. Ұста. Осы кісіні жеңсең, 50 мың қалтаңда, братан. Дайынсың ба? Бір ауыз сөз. Сәттілік. Сәл-сәл сенбей тұрсыз ба өз-өзіңізге? 2, 3, 3, шапалақ, қошемет! Ей! Ей! А! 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 Ертең қияметте өсіп сөйлемесін сені, байқа. Жүр бері, жүр бері деп. Кім жеңді? Жеңген класстастарға қол соғады. Лайықты ғой, а? Жоқ, достойны ма? Жоқ, жігіттер достойны ма? Ешкім ренжімейді ғой. Келе ғой, братан. Машалла, кәдімгі класстастарың дерзкий екен бар ғой. Рахмет. Біреу нан жеген, біреу дым жемеген дейді. Мен бар ғой, братан, сізге, мен сізге ақшадан да қымбат сыйлық берейін деп тұрмын. Баға жетпейтін сыйлық. Құранның әрбір сөзі бар, сүресі бар, Аятул Күрси, Фатиха, Ықылас деген сүрелер бар. Бұны іліп қойсаң, үйіңе бақыт әкеледі. Анау мынау дейді ғой, оны қатты сеніп қалма. Оқу керек бұны. Мынаны оқысаң ғана бақыт әкеледі. Мағынасын түсіну керек. Фатиханы білесіз ба? Ха? Білеміз. Міндет қылма, братан, жай сұрап жатырмын. Білеміз. Осы сіздің отбасыңызға, шаңырағыңызға класстасыңның атынан қабыл ала ғой. Осылай, рахмет. 50 мыңды класстасың. Не? 50 мыңды. Ха? Бер, бер. Кейін тартып алып жүрмей ма сенен? Бері кел деп. Болды. Ал, 50 мың теңгенің жеңімпазы Мұхтар Ханзаданың атынан 50 мың класстасы. Рахмет. Рахмет. Ал, бауырым, осындай жетістікке қалай жеттіңіз? Сіздің арқаңызда ғой. Қанша ай дайындалдыңыз? Бір 10 минут болды ғой. Машалла. Былай өзіңіз қуаныштысыз ба? Конечно, 50 мың теңге аным қуманбай. Жақсы. Имам ше? Көресің ғой. Ертең. А, бәсе. Қарайсың ғой енді бауырым. Аха. Жоқ, жоқ, дұрыс ұстаз, ала беріңіз. Қанша берді ұстаз? Өзім Жоқ, алмаймын дейді ол кісі. Алмайсыз ғой? Жоқ, жоқ. 10 000 қазір, 10 000-ға қай ұстаз 10 000-ға кім айтады қазір? Бересің ба, 20 000 қылып бер. Мына таксист те сондай ғой, апаратын жеріне апарып алды, бітті. Бір сан алып шығам, осы санның жеңімпазы Дубайға барады. Шапалақ соғып қойыңыздар мына санның жеңімпазы. Жоқ, жоқ, ұстаз, қалжыңдап отырмын мен. А? Ойната салсын. Ойната салайын ба 20 000-ды? Аллаху акбар! Ай, таксисім ай, сенің берген 20 000 берекетті болып жатыр, бауырым. Тұра берсін, жарайды, керек болар, жұмсармыз бір күні, иншалла. Дубай, кім барады Дубайға? Номер 239, қол соғамыз. 239 кімде? О, маэстро! Біз жақта тау жоқ, бірақ тауға баратын браттар бар, браттар бар. Біз жақта тау жоқ. Ассалаумағалейкум, кім боласыз? Класстас. Машалла, класстастарға бұйырып жатыр, қол соғып қойыңыздар, ағайындар. Атыңыз? Ербол. Ерболға Дубайға путевка класстасының атынан. Рахмет. Дубайға барғасын ақша керек, братан. Мынау 20 000 теңге, бір пачка темекі ғана аласың ол жақтан. Рахмет. Класстастар, қол соқпаймыз ба өз өзімізге, а? Өз сондай болып жатыр ғой, а? Бір сыйлық шықсын, шықпасын, бүкіл аналардың анасы болып жүрген Әмина апама берейін. Шапалақ бар ма, жоқ па? Шықсын, шықпасын, бұл сізге. Қол соғып қоямыз.